Сингапурға салынған қазақстандық инвестициялардың жалпы көлемі 900 миллион долларды құрайды. Бұл туралы инвестиция және даму министрлігіндегі инвестиция жөніндегі комитеттің төрағасы Ерлан Хаиров мәлімдеді, деп жазды Капитал Кезет іскерлік порталы. Сіздер экономикадағы жаһандық өзгерістер кейбір аудандарда тұрақсыз жағдайлар көптеген елдердің экономикасына әсер ететіндігін білесіздер. Қазақстан саясаты да экономиканы да тұрақтандырып, өнеркәсіпті дамытуды мақсат етіп отыр. 5 жылдықтың 2-ші кезеңінде біз даму шарттарын жақсартуды жоспарлап отырмыз. Бізде Сингапур тәжірибесіне сүйеніп, инвестиция үшін жеңілдіктер жасалынып жатыр, деп атап өтті ол. Сонда комитет басшысы сингапурлық компаниялармен серіктестік жалғастыруға ниетті екендігін білдірді. Сарапшылар ағымдағы жылы шегіртке зиянкестері жоққан аумақтардың азаюын болжап отыр. 3,8 миллион гектар аумақта шегірткелер үйірі болады, деп күтілуде. Олармен күресу үшін республикалық бюджеттен 3,7 миллиард теңге бөлінеді, деп мәлім етті Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы министрлігінің агроөнеркәсіп кешеніндегі мемлекеттік инспекция комитетінің төрағасы Сақташ Қасенов. Бұл жөнінде Капитал Кезет іскерлік порталы жазды. Болжам бойынша қауіпті зиянкестердің 7,228 миллион гектар аумаққа тарауы күтіліп отыр. Олардың ішінде 3,8 миллион бұл үйірі шегірткелер. Зиянкес көбелектер 870 мың, зиянкес тасбақа қандаласы 82, ауру 2 миллион, деді Сақтаған Хасенов. Оның айтуынша қауіпті зиянкестермен күресу үшін республикалық бюджеттен 3,7 миллиард теңге бөлініп отыр. Оның ішінде 321 миллион пестицидтерді сатып алуға арналған және 3 миллиард теңге химиялық өңдеу жұмыстарына бағытталады. Комитет төрағасы ағымдағы жылы шегірткемен күресуге орташа тәулік өнімділігі 170 мың гектар 301 техника бірлігі іске қосылатындығын айтты.